Полицейлердің кәсіби мерекесіне орай жас сарбаз қозғалысының мүшелері қоғамдық тәртіпті қадағалап жүрген сақшыларды құттықтады. Белсенді жастар қызметте жүрген тәртіп сақшыларына күтпеген жерден осындай сый сияпат жасады. Тосын сыйға полицейлер әу баста таңданағаны қарағаны рас. Жас сарбаздар күні-түні ел тыныштығын қорған жандар құрметке лайық екенін жеткізді. Бүгінде республикалық жас сарбаз әскери патриотты қозғалысының облыста 7000-ден аса мүшесі бар. Қозғалыстың негізгі мақсаты жастарды елін, жерін сүюге тәрбиелеу. Қазіргі таңда аталған ұйым ішкі істер органдарымен бірлесіп әскери патриоттық бағытта мәдени танымдық шаралар өткізіп келеді. 23 маусым Қазақстан полициясы күніне орай мына көшемізде қалада осы қоғамдық тәртіпті сақтап халықтың тыныштығын күзетіп жүрген осы патрульдік полиция қызметкерлерін арнайы мерекемен құттықтап жатырмыз. Жас сарбаздықтар болып, облыс жастары болып полиция қызметкерлерінің барлығын осы мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз.